Biz tarih туралы көп айтамыз. Жалпы қазақтың өзі өткенді түгендейтін, ұмытпайтын халық. Бұл тұрғыда көне замандардың куәгерлері, ежелгі ескерткіштер мен жәдігерлердің маңызы зор. Ал олар ұрпақтан ұрпаққа қаз қалпында болмаса да, бүтін жету үшін ерекше күтім қажет. Ғылымның бүгінгі шығарылымын осы мәселеге арнаймыз. Реставрация сөзі барлығымызға жақсы таныс. Көне нысандарды, жәдігерлерді, ескерткіштерді қалпына келтіру процесі жеке сала ретінде өнер туындыларын сақтау мерзімін ұзарту қажеттігі туғанда пайда болды. Ал толыққанды мектеп ретінде 17-18 ғасырларда қалыптасты. Қазір реставрацияның көптеген түрі белгілі. Мәселен, коммерциялық бағыт бұйымды қалпына келтіріп қана қоймай, оның қызмет етуінде көздейді. Ал музей реставрациясы жәдігерді сол күйінде сақтауды мақсат етеді. Көне жәдігерлерді сақтау мерзімін ұзартып, оның тарихи құндылығын арттыруда ғылыми реставрацияның орны ерекше. Бұл ежелгі заманнан қалған бұйымдарды немесе олардың бөлшектерін талдау арқылы тарихи оқиғаларды қайта жаңғырту, яғни реставрацияның бұл түрі материалдық емес құндылықтарға басымдық береді. Мәдени мұраны сақтап қалуға деген алғашқы талпыныстар ежелгі грек-рим дәуірінде байқалады. Онда нысанды жөндеу немесе жаңарту көзделді. 19-шы ғасырда сәулет өнерін қалпына келтірудің көркем және техникалық бағыттары белгілі болды. Алғашқысында нысанның кем-кетігі бірден түзетілді, ал техникалық реставрацияның түпкі мәні сәулет өнерін тұрақты күтіммен қамту. Уақыт өте келе қалпына келтіру жұмыстарының тағы бір түрі пайда болды. Ол ғылыми реставрация деп аталды. Оның мақсаты ескерткіштің бастапқы қалпына енгізілетін өзгерістерді барынша азайту. Қазір реставрация дегеніміз көне нысанды обастағы параметрлерін ескеріп, соларға мүмкіндігінше жақындада отырып қалпына келтіру. Реставрация дегеніміз жөндеу. Кез келген жәдігер ақпарат тасымалдаушы. Бұл ескерткіштер белгілі бір тарихтың, мәдениеттің болғанын дәлелдейді. Сондықтан біз оларды сақтап қалуымыз керек. Ғылым әлемінде бұл процесті консервациялау дейді. Табылған дүниені қалпына келтіру үшін сараптама жасалады, зерттеу жүргізіледі, компьютерлік томография және басқа да іс-әрекеттер жасалады. Осының барлығы бізге ескерткіш туралы ақпарат береді. Содан кейін барып қана жұмысқа кірісеміз. Қазір сәулет өнерін реставрациялау оңайға соқпайды. Процесс көптеген факторларға, заңға және ережелерге байланысты. Нысанның өзіне қатысты жұмыс басталғанша әуелі зерттеу жүргізіледі. Инженерлік техникалық сұрақтар қаралады. Ескерткіштің қандай бөліктері қалғаны, оларды қалпына келтіру қаншалықты мүмкін екені бағамдалады. Жалпы тарихта реставрация сәтті жүргізілген нысандар көп емес. Солардың бірі Мәскеу Триумф аркасы. Нысанға 2012 жылы Лейпциг қаласында өткен көрмеде арнайы медаль табысталды. Қазір ондағы сәулетшілер тарихи құндылығы бар әр элементтің сақталуын қадағалауы тиіс. Реставрацияның халықаралық талаптарының барлығы Венеция хартиясында жазылып отыр. Қазба жұмыстарында археологтар бірқатар қиындыққа тап болады. Мәселен, органиканы алайық. Бұл негізінен мата, сүйек, ағаш, металл. Олар тез бұзылады. Мыңдаған жыл бойы жер астында жатып, сол жағдайға үйренеді. Жартысы шірейді. Бірақ олардың топырақта қалдырған ізінің өзі біраз ақпарат береді. Біз жұмысқа кіріспес бұрын химиялық қоспалармен өңдейміз. Сосын дала консервациясына кірісеміз. Нұсқаулық бойынша табылған затты топырақпен бірге қазып аламыз. Реставрациялық қозғалыс 19-шы ғасырда қарқынды дамыды. Оған бұрынғы дәуірлер мен сол дәуірлердегі материалдық құндылықтарға деген қызығушылықтың артуы себеп болды. Ал 20-шы ғасырда еуропалық сәулетшілер соғыс кезінде қираған бүтін қалаларды және олардағы нысандарды қалпына келтірумен айналысты. Бұл тұрғыда Польша астанасы Варшаваның орталық бөлігін мысал ретінде көрсетуге болады. Ол ЮНЕСКО-ның бүкіләлемдік мұралар тізіміне 13-20 ғасырлар аралығында толық қалпына келтірілген тарихи мұраның жарқын үлгісі ретінде енді. Бұл жұмысқа 20 жылдан астам уақыт кетіпті. Жалпы әр нысанды, әр жәдігерді реставрациялауға әр түрлі уақыт жұмсалады екен. Бір жәдігерді қалпына келтіру үшін нақты бір уақыт қарастырылмаған. Барлығы табылған заттың өзіне байланысты. Мәселен, кей жәдігерді тазалап, сәл бекітудің өзі жеткілікті. Ал енді бірін әуелі ұзақ уақыт бойы зерттеу керек. Жоспар түзіп, сараптама тағайындау қажет. Сосын сол жоспар бойынша әрекет ету керек. Бұған бірнеше айдан бірнеше жылға дейінгі аралықта уақыт кетуі мүмкін. Ондай мысалдар бізде кездескен. Сондықтан әр нысанға жұмсалатын уақыт мөлшері әртүрлі. Қазақ даласы тарихшылар мен археологтар үшін таптырмайтын мекен. Кең байтақ жеріміздің тауы мен тасы тұнып тұрған тарих. Көне заманның куәгерін айналған ескерткіштер, сәулет өнердің тамаша туындылары республикамыздың әр өңірінде кездеседі. Солардың арасындағы шоқтығы биігі, Қазақ жеріндегі құнды тарихи нысанның бірі Қожа Ахмет Яссауи кесенесі.
Қазір Алматыда осы кесенеден табылған есіктердің бірін қалпына келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Қазір бізде Қожа Ахмет Яссауи кесенесіндегі есіктердің бірі реставрациядан өтіп жатыр. Олар тарихи тұрғыдан алғанда өте құнды. Шамамен 600 жыл бұрын жасалған. Бұл сол кезеңде қолданылып бізге жеткен жалғыз есіктер. Яғни біз оларды шешіп алғанша тұрды. Қазір оны консервациялаудан өткізіп жатырмыз. Кешенді зерттеу жұмыстарын жүргіздік, рентген сурет жасап көптеген тың мәліметке қол жеткіздік. Сонымен қатар бұрын байқалмаған мәселелерге тап болдық. Дегенмен бұзылу процесін тоқтатып, мүмкіндігінше сақтап қаламыз деп сенемін. Мамандардың айтуынша, зертханаға жеткеннен кейін жәдігердің мүлдем басқа өмірі басталады. Әуелі бөлшектің бүтін қалпында қандай болғаны анықталады. Сосын оны толықтай қалпына келтіру мүмкіндігі қаралады. Бұл жұмыстың ауқымын және қандай бағытта жүргізілетінін шешуге көмектеседі. Ескерткіш өмір бойы зерттелуі мүмкін. Себебі әр ғалым одан өзі көргісі келетін дүниені іздейді. Ұлттық музейдегі негізгі ескерткіштердің дені біздің зертханадан өткен. Мәселен, Берел қорымынан табылған заттар, Тақсай қорғанынан табылған бұйымдар және сол сияқты мыңдаған жәдігер бізде қалпына келтірілді. Олар қазір көптеген тарихи және мәдени сұрақтарға жауап береді. Қазақстанның символына айналған жәдігерлердің өзі реставрациядан өткен. Мәселен, 1969 жылы Есік қорғанынан әйгілі алтын адамның табылғаны белгілі. Оның киімі жанындағы бұйымдары өмір сүрген заманның ерекшеліктерін ескере отырып қалпына келтірілді. Киім үлгісі жерлеу рәсімі алтын адамның Жетісу жері мекендеген сақтардың көсемекенін көрсетеді. Сондай-ақ бұл тайпада мемлекеттік өркениет ертеден қалыптасқанын дәлелдейді. Міне осы деректердің барлығы ғылыми реставрацияның нәтижесінде белгілі болды. Эксперименталды археология деген қазір дамып келе жатыр, шетелде басталды, бізде де дамып келе жатыр. Сол эксперименталды археология бойынша сол заманда қандай болып жасалынды, қандай технологиямен жасалынды, соны пайдалану арқылы жаңғыртып жатырмыз сол заманда. Тіпті өзімде керамиканы қалай жасады, орта ғасырларда қандай тәсілде орындалды, сол бойынша қарапайым түрде жасап керамиканы. Сол бұрынғы технология бойынша жазба деректер болмаса табылған дүниелер арқылы керамиканы сазды иіліп, ыдыс жасап күйдіріп көрдік. Археологияның бұл бағыты атайтып тұрғандай тәжірибе жұмыстарына көбірек басымдық береді. Ғалымдар көне заманның адамдарына тән қолөнермен шаруашылық түрлері меңгереді. Осылайша сол кезеңнің технологияларын жаңғыртуға тырысады. Бұдан бөлек бұл тәсілдің көмегімен бірқатар әлеуметтік және психологиялық сұрақтарға да жауап табуға мүмкіндік бар. Мынау көріп отырған кішкентай ыдыстарымыз бұрынғы орта ғасырлық ыдыстардың үлкен ыдыстар болады осындай. Соның формасы ретінде өзім жасаған кішкене соның макеті. Мына кішкентай сол кәдімгі саздан шарықта, станокта жасап өзім былайша айтқанда эксперимент жасап көрдім. Эксперименталды археология деп бағана айттым ғой, қалпына келтіру не бойынша. Сол эксперимент жүргізіп осындай ыдыстарды қалпына келтірген. Мына ыдыстардың көбісі мынау қола дәуіріне жатады. Уақыт өте келе реставратор мамандығына қойылатын талап күшейді. Енді олар бір ғана саламен шектелмейді. Маман бір бойына химик, физик, инженер, тарихшыға тән білім мен қасиетті жинауы тиіс. Сонда ғана ескерткіш сақтаған бар сырды жарыққа шығара алады. Ғылымның дамуымен бұйымдарды қалпына келтіру тәсілдері жетілдіріліп отырды. Бұрын ыдыстың ішінде құм болатын, кәдімгі құм. Сондай бір-біріне бүйтіп жабыстыратынбызда, олай жабыстырып, сол құмға бүйтіп қадап қоятынбыз. Ол кепкенше тұратын бір екі күн. Кепкеннен кейін қалған бөлшегін сөйтіп жабыстыратынбыз. А қазір кезде ғылым дамып келе жатыр, әртүрлі нәрселер бар. Бүйтіп ұстап тұрасыз да, мынаны бүйтіп арасында кілейдеп ұстап, анан сыртынан шаша саласыз, бірден қатып қалады. Былайша айтқанда уақыт ұту ғой. Мамандардың айтуынша, ғылыми реставрацияға материалдардың барлығы жатады. Яғни металл, ағаш, керамика, сүйек, мата сияқты кең тараған бұйымдарды, сәулет өнері туындыларын, тарихи нысандарды және өзге де жәдігерді дәл бастапқы қалпында болмаса да, соған жетеғабыл дәрежеде жасауға болады. Тек басты талап тарихи шындық сақталуы тиіс. Мысалы, мынау Кентау қаласының маңынан табылған обаға жүргізілген қазба жұмыстарынан шыққан Оралбай Ерден деген біздің қызметкеріміз анықтаған және қазба жұмысын жүргізген содан шыққан жебе ұштары тазалау барысында біршама қалпына келтіріліп, яғни пішінін толық сақтадық. Мынау үлкен бір монета, тіпті бұндай үлкен монеталардың кездесуі негізінде сирек. Бұны мен
özüm жүргүзген, özüm жетекшилик эткен экспедиция барысын тапкан болотмуз. Орта ғасырлык Қосқұдық қаласынын 11-12 ғасырларга жататын. Бирок биз аныктаган кезде бул катты тотуккан, бетинде эч кандай жазуу, эч нерсе болмаган болатын. Тазалоо барысында будан көрүп отургандарыңыздай, биршама бедерлердин баары аныкталды. Әр жәдігер өз алдына сыр сақтаған бір сандық. Бұл сырды ашу реставраторға жүктелген міндет. Бұл міндет мінсіз атқарылғанда ғана әр халықтың өткені, бай тарихы ұрпақтан ұрпаққа бұрмаланбай жетеді. Бүгінге бар айтарымыз осы. Ғылымның өзге де шығарылымдарын арнамыздың сайтынан көре аласыздар.